Assalamu alaikum armasızlar. Ardakta STV Çenine Mevaptı YouTube arnasının tıraktı körülmenleri. Bugün 10.07.90 2022 yıl aptanın sembisi keşik vaqıt mineki. Türkistan qalasında reyttik saralar jürgizilip jatır. Muna Tölebi köşesinde halka kizmet körsetu kengsesinin aldında bugün. Sizler üçün bu reyttik saralar ne maksatta jürgizilip jatır? Осы мәселе төңірегінде сұрайтын боламыз полиция инспектор құрам басшысынан халыққа түсіндірме жұмыстарын жүргізетін болады ағайындар. Сіздерден сұрайтын көрермендер осы полиция қызметкерлеріне полиция департаментіне областной Түркістан қалалық сұрақтарыңыз болып жатса біз пікір алаңына жазып қалдырыңыздар. Сіздер сұрақтарыңызды басшылық құрамға жеткізіп жауабын міндетті түрде алатын боламыз. Сіздерді қандай сұрақтар мазалайды осы полиция қызметкерлерін айналасында? Біз әрине сіздер үшін қызмет жасайтын боламыз. Бүгін бірінші рет осындай іс-шараға қатысып отырмын қоғам белсендісі ретінде. Мінекей жанымда Абзол Або YouTube арнасының жетекшісі. Ассаламу алейкум STV каналының көрермендері. Бүгін біз рейдтік іс-шараға қоғамдық белсенді ретінде қазір қатысып отырмыз. Қазір таңда рейдтің жаңағы рейд іс-шара қалай жүргізіліп жатыр, не мақсат, сол бойынша қазір полиция қызметкерлерінен сұхбат алатын боламыз. Иә, қадағалайтын боламыз. Мінекей жанында Абзал деген бауырымыз блогер және мен. Қайталап айтамын көрермендер, сұрақтарыңыз болатын болса Түркістан қаласының полиция департаментіне пікір алаңына сұрақтарыңызды қалдыруға болады. Сіздердің сұрақтарыңыздың жауаптарын міндетті түрде беретін боламыз біздің YouTube арна арқылы ағайындар. Көрермендер, рейдтік іс-шара Түркістан қаласының әрбір белгіленген орындары бар. Сол кезде жүргізіліп жатыр және сұхбат сұрайтын боламыз. Бұл рейдтік іс-шара мақсаты қандай және қанша күнге дейін созылады? Осы төңіректе де ақпарат беретін боламыз ағайындар. Қазір тексеру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Өткен көліктерді тоқтатып, тексеріп. Бекет, ермек, ерасы, қазақ бол, айналдыр, арқсыз. Айнақтарын айналдыр. Қазір не істемей қалма планшет, база істемей қалма. Енді рейдтік шара, бүгін тоқталамыз. Рейдтік шара жалғасады ғой. Жалғасады. Иә, жалғасады, автокөліктерді тексеріп. Қауіпсіз жол іс-шарасы бар. Түркістан қаласы. Қауіпсіз жол іс-шарасы, иә? Жаңағы 29 желтоқсанға дейін жалғасады. Жаңағы қауіпсіз жол іс-шараның несі бар ма жаңағы? Қағаз құжаттары. Құжаттарын бір танысақ, иә? Танысайық, құрметті жазушылар. Мына қазір мына көше қалай өзі? Төлеби. Төлеби. Төлеби көшесінде. Көрермендер, біз қазір осы рейдтік шараның құжаттарымен қазір танысатын боламыз. Капот бағы дейді. Түркістан қаласы бойынша ғой. Қорасқа 29 қарасадан 29 желтоқсанға дейін. Қауіпсіз жол, иә? 1.07 қауіп шарасы өткізілді. Осы бойынша біз автокөлікті тоқтатып тексеріп, қысқы уақытта өткен жағдайда зимний баллон. Өзіңіздің есіміңізді айта кетсеңіз. Мен полицияға лейтенанты Аманәлі Асанболды аты жөнім. Түркістан қалалық істер басқармасына жұмыс атқарамыз. Рахмет сұхбатыңызға. Мына құрметті көрермендер, келесі рейдтік іс-шара болып жатқан жерге баратын боламыз қазір. Қазіргі таңда Төлеби көшесінде жүріп жатырмыз. Тілманда ше? Көрермендер, өздеріңіз көргенде 29 қарашадан 29 желтоқсанға дейін қауіпсіз жол іс-шарасы жүргізіліп жатқандығын полиция инспекторы айтып өтті. Сіздерге жеткізейік. Автокөліктерді тексеріп, жаңағыдай күңгірттелген жарық шамдар қойып алған. Жарық шам, иә? Иә, иә. Ксенон деген жарық шамдар қойып алған ғой. Сол бойынша автокөліктерді тоқтатып, хаттамасы бойынша тексеріп. Қысқы дөңгелек бойынша. Қысқы дөңгелек айта кетсеңіз. Қазір орнына дейін ескерту деп, орнына дейін ескерту жұмыстары жүргізілген дейтін еді. Ескертіп жатыр автокөліктерге. Енді біз мына Түркістан қаласында қазір таңда азаматтардың барлығы ауыстырып алған, тексеріп жатыр, барлығы ауыстырып, заңды жүр. Рахмет.
Rahmet. Жақсы жауап бергеніңізге рахмет. Көрермендер, сұрақтарыңыз болса, осы полиция қызметкерлері туралы бізге пікір алаңына жазып қалдыруға болады. Біздің шығарған видеоның пікір алаңына өз пікірлеріңізді жазып қалдырыңыздар. Сіздердің пікірлеріңізді біз міндетті түрде жауап қататын боламыз ағайындар. Қазір келесі рейдтік шара жүргізіп жатыр. Келесі көшеде Түркістан қаласында соған барып бір сұхбат жүргізетін боламыз ағайындар. Рахмет. Көрермендер, бүгін 10-ші желтоқсан 2022 жыл, мінекей полиция қызметкерлерінің рұқсаты бойынша бірге түнгі рейд іс-шараларына қазір қоғам белсендісі ретінде, блогер ретінде қатысып жатқан жағдайымыз бар. Қазір қаланы аралап, ортақ ауданында мінекей қазір рейдтік іс-шараларына қатысып жатырмыз. Қоғамдық тәртіпті бұзған адамдарды көліктің ішінде сыртынан бақылап жүрген бір жағдайымыз бар. Қазір бұдан кейін басқа да орындарға, бекеттерге табан тірейтін боламыз. Сондағы видеоларымызды сіздерге ұсынып отырамыз. Ассалаумағалейкум, армысыздар TikTok-тағы көрермендер. Бүгін 10-ші желтоқсан 2022 жыл, аптаның жексенбісі. Келесі келе жатқан аптаның сенбісінде Түркістан қаласындағы рейдтік іс-шаралар атап өтіледі. Сол рейдтік іс-шараларға қоғам белсендісі ретінде мен де соған қатысам деген ниетім де жоқ емес. Сондықтан құрметті көрермендер, осы облыстық департамент басшылығына, Түркістан қалалық департамент басшылығына, жол патрульдік полиция қызметкерлеріне қандай да бір сұрақтарыңыз болатын болса, пікірлеріңіз болатын болса, ұсыныстарыңыз болып жатқан болатын болса, менің YouTube-тағы әрбір видеомның астында өз пікірлеріңізді қалдыруға мүмкіндіктеріңіз бар. Сұрақтарыңыз болса, қойыңыздар сол пікір алаңына, біз сіздердің сұрақтарыңызды қадағалаймыз және сол рейдтік іс-шараға қатысқан кезде сіздердің қойған сұрақтарыңызды біз де қоятын болып, жауап ретінде бір видео сіздерге жолдайтын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар, біз сіздермен бірге әрқашанда қызмет жасай беретін боламыз.